Быйыл аймағымызда қар мөлшерден көп жауды, ылғалдылығы да жоғары. Сондықтан су тасқыны болу қаупы бар. Дайындық шараларын пысықтау үшін Қарағандыда көктем 2020 оқу жаттығы өтті. Оған құтқарушылардан бөлек басқа да жауапты сала өкілдері қатысып, қаншалықты күш біріктіре алатындарын көрсетті. Қарағанды облысында көктем 2020 республикалық командалық штабтық оқу жаттығы өтті. Екі күн бойы төтеншеліктер көктемгі су тасқынына қарсы дайындықтарды пысықтады. Мамандардың айтуынша өткен жылдары су тасығанда өңірде 118 ауыл аймаққа қауіп төндірген. Енді осы елді мекендер қатан бақылауда болады. Оқу жаттығудың мақсаты нақты тәжірибелік жұмыс. Барлық пункттерде арналарды, арықтарды тазалау, қорғау біліктері мен габариттердегі бекіту жұмыстары пысықталды. Айта кететін болсақ, 2015 жылы аймағымызда 118 су басқан аймағы анықталған болатын. Соңғы 4-5 жылдың ішінде арнайы жүргізілген жұмыстың арқасында бұл көрсеткіш 5 есеге кеміді. Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбекте көктем 2020 оқу жаттығуында болып қайтты. Өңір басшысына құтқарушылардың иелігіндегі техника көрсетілді. Сондай-ақ қала маңындағы су тасқыны қаупі бар орындарды аралап шықты. Аймағымызда су тасқынының алдын алуға 5700-ге жуық адам жұмылдырылған. Оның ішінде аудан қала әкімдіктерінің қызметкерлері де бар. Оларға көктемгі су тасқынына қалай тосқауыл қою керектігі үйретілді. Мамандардың айтуынша 58 мемлекеттік қызметкер қысқы курстардан өтті. Келесі аптада тағы 30 шенеунік оқытылады. Айнұр Шалғынбай, Аманқожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.